Қылмыс хроникасына тоқталсақ, Кентау қаласында тапатал түсте 30 жастағы жігіт жергілікті қала тұрғынына тап беріп, оның бағалы заттар салынған сөмкесін тартып алып кеткен. Ал Түркістан қаласында ұялы телефон ұрлауды кәсіп еткен ерлі зайыптылар ұсталды. Бұл дерек бойынша Кентау қалалық ішкі істер басқармасының кезекші бөліміне 32 жастағы келіншек арызданған. Ол өз арызында қала көшелерінің бірінде 25-30 жас шамасындағы белгісіз азамат соққыға жыққанын, қолдағы бар бағалы затын тартып алғанын айтады. Жедел іздестіру шараларының барысында бұрын сотты болған Кентау қаласының 1987 жылғы жергілікті тұрғыны ұсталды. Айғақ заттар ретінде сөмке және ұялы телефон тәркіленді. Тергеу барысында анықталғандай 30 жастағы ұсталған азамат қарсылық көрсете алмайтын қыз келіншектерді тонауды мақсат еткен. Құрбанына бас салып, күш қолданып, бағалы заттар мен сөмкесін алып, оқиға орнынан бой тасалаған. Қазіргі таңда күдіктінің басқа да қылмыстарға қатысы барлығы анықталу үстінде. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне 191-ші бабы тонау бойынша қылмыстық іс қозғалды. Түркістан қалалық ішкі істер басқармасының кезекші бөліміне 26 жастағы жәбірленуші арызданған. Азамат жергілікті базарда әлдебіреудің құны 60 мың теңге тұратын Samsung маркалы ұялы телефонын ұрлап кеткенін айтып шағымданады. Дәл осындай арыздармен полицияға аталған базарда сауда жасайтын Түркістан қаласының бірнеше тұрғыны хабарласқан. Түркістан қалалық ішкі істер бөлімінің полицейлерінің жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында базарларда орнатылған бейнекамералардың көмегімен екі күдікті қолға түсті. Олар 1991 жылы туылған ерлі зайыптылар болып шықты. Екеуі де жұмыссыз. Тергеу барысында жас жұбайлардың 9 ұрлық дерегіне қатысы бары анықталды. Олар жәбірленушілерге миллион теңге көлемінде шығын келтірген. Полицейлер әккі ұрларды тергеу барысында олардың бірі, яғни әйелі сатып алушы болып, адамдарды арбайтыны анықталды. Күйеуі тап осы сәтте ұрлығын жасап отырған. Өптеген заттарын күдіктілер сатып, ақшасын өз қажеттіліктеріне жаратқан. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы ұрлық бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Нұрсұлтан Абдрашит, Нұржігіт Барпиев, оңтүстік ақпарат.